Ассаламу алейкум. Астанадан сөйлеп тұрмыз. Эфирде Астана бағдарламасы. Елорданың тыныс-тіршілігімен таныс болыңыздар. Алдағы 5 минутта тамашалайтындарыңыз. Астанадағы қоғамдық көліктерде электронды таблолар орнату мәселесі қарастырылуда. Басқаламыздың мектептері энергия тиімділігін арттыру жөніндегі жобаны қолға алмақ. Бүгін Сәкен Сейфуллин мұражайының ашылған күні. Осы және өзге де ақпараттар арнамыздан алыстамаңыздар. Бүгін де Астанадағы қоғамдық көліктерде электронды таблолар орнату мәселесі қарастырылып жатыр. Бұл маршруттардың нөмірі мен негізгі аялдамалар көрсетілген трафареттерден бас тартуға мүмкіндік береді және жұмысты айтарлықтай жеңілдетеді. Жүргізуші қажет болған жағдайда маршруттың нөмірін және басқа да ақпаратты таблоға өз бетінше шығара алады дейді жолаушылар тасымалы орталығының мамандары. Қазіргі уақытта Астанада пилоттық жоба аясында 10 автобус бейнебақылау камерасы мен дабыл түймесі орнатылған. Бұл салондағы жолдағы жағдайды бақылауға алдаудамай туындағанда қауіп-қатерге жедел әрекет етуге мүмкіндік береді. Сабылысқан көліктер үлкен көшелердегі кептеліс. Жаяу адамның көлік саны көп пе деп қаласың кейде. Ал сол көліктердің ішінде заңға бағынбағандары мүлде есепте тұрмағандары. Қажет десеңіз мемлекеттік нөмірді бүркінбекке жапсырып алғандары қаншама. Біздің түсірілім тобы дәл сондай істің үстінен түсті. Қымбат шетел автокөлігі. Бірақ біздің елде мүлдем тіркелмеген болып шықты. Дереу қайдан білді деп отырсыздар ма? Жол полицияларының көмекші құралы сіз білетіндей радар немесе ала таяқ арқылы емес. Кәдімгі мамандандырылған автокөлік арқылы. Жолдағы кез келген көлік нөмірін терсе болғаны, ол туралы барлық ақпарат экранда. Осыдан соң жасырынып көріңіз. Көлік тізгіндеген жігіттердің кінәсі дәлелденсе, айыппұл көрсеткішін айтпағанда бір жылға дейін көлік жүргізу құқығынан айырылады. Астанада жақын күндері нөмірі 54-ші мектеп лицейде ғимаратты жарықтандырудың энергия тиімділігін арттыру жөніндегі жобаны қолға алу жоспарланған. Бұл туралы astana.kz хабарлайды. Аталған қанатқақты жоба мектепті жарықтандырудың әлеуетін бағалауға бағытталады. Жоба аясында мектеп гардеробында жарықтандырудың энергия тиімді жүйесі орнатылады. Нақтырақ айтқанда, екі электр энергиясын есептеу құралы мен қозғалысты немесе адамның болуын сезетін 5 жарық диодты таратқыштар бар шам. Жүйе толық орнатылғаннан кейін бір ай өткен соң люминесцентті және жарық диодты шамдардың энергия тұтыну көлемдерін өлшейтін электр энергиясын есептеу құралдарына талдау жасалады. Тарихты білмей болашағыңды бағдарлай алмайсың. Ақмолада 1988 жылдың 20-ші ақпанында ашылған Сәкен Сейфуллин мұражайы атақты ақын, революционер көрнекті қоғам және мемлекет қайраткерінің өмірі мен шығармашылығын зерттеп, халыққа насихаттауды өзіне мақсат етті. Содан бері 25 жыл өтті. Тарихына тоқталмасақ болмайды. Екі ағаш үйдің біреуі бұрын көпес Қазанцевтің әкімшілік үйі болған. Сәкен осы үйге жұмыс бабымен келіп жүрген. Бұл үйдің енді тарихы сонау 1845 жылы Самар қаласынан көшіп келген көпес Қазанцевтің салғызған үйі. Көпес енді өзінің мақсатында салғызған, жаңағы жоғарғы жағында өзі бала шағасымен тұрғанға, соның жер түрлесінде өзінің осы қазақ жерінен жиған терген тері терсек жүнін тағы да сондай шикізаттарын сақтайтын жер түрлі осы жаңағы үйдің астыңғы бөлігіне сақтаған. Екінші үй мұражайдың әкімшілік үйі. Бұрын Сәкеннің досы дәрігер Благовещенскийдің үйі. Мұражайда 6000-ға жуық материал бар. Одан кейін 24-ші совет үкіметі орнағаннан кейін бұл үйлерді әртүрлі жаңағы совет мекемелер тұрған. Сол кезде жаңағы өлкелік газет редакциясы да осы үйде тұрған. Сол кезде Сәкен сол редакцияда осы үйде жұмыс істеген. Құрметті көрермен, бүгінші бағдарламамыз аяқталды. Айтар ақпаратыңыз болса, редакциямызға қоңырау шалыңыздар. Сондай-ақ, www.24.kz сайты арқылы бағдарламамыздың басқа да шығарылымдарымен таныса аласыздар. Амандықпен жүздескенше.